Істеген ісімен басқан ізі сайрап жататын, қызмет жолы қашанда қайнап жататын бір кәсіп бар десек, осы азаматтарды айтуымыз керек шығар. Тоқырау жылдары тұралап қалған экономикада осы сала, яғни құрылыс қазғаз басқан соң қайта жандана бастады. Жөндеу, өңдеу жұмыстарын жасайтын құрылыс бригадасын құру қиын емес. Ең маңыздысы косметикалық жөндеу, евро жөндеу және күрделі жөндеудің аражігін ажырата білсеңіз болғаны. Косметикалық жөндеу дегеніміз ең қарапайым түрі, ал күрделі жөндеу дегеніміз дәл мынау сияқты, бұрынғы ескі нәрсені арып тастап, орнына қайтадан жаңасын жасау. Евро жөндеу дегеніміз қазіргі жоғарғы деңгейлі құрылыс материалдарын пайдалана отырып, еуропалық стандарттарға сәйкес жөндеу түрі. Ассалаумағалейкум, көрермен, бұл қазаққа керек жүз кәсіп, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін құрылыс бригадасын құрудың пайдалы жақтарына тоқталатын боламыз. Бұрындары қолынан іс келетін құрылысқа икемі барлар жеке-жеке жүріп жұмыс істейтін. Кейін келе үлкен табыс тауып, үлкен көлемді жұмыстарға ие болу үшін топтасу керек екенін түсінді. Ал соңғы жылдары құрылыс саласының барлық түйткілі тек құрылыс жөндеу жұмыстарымен айналысатын топтар арқылы шешіле бастады. Ең бірінші кәсібімді бастағанда мен негізі уборкадан бастадым. Уборка ойланып келіп осы неден бастасам болады екен деп соны ойландым. Қазір ешкімді жинамаймын. Көбісі ұсылығымен позвезд етеді. Сондықтан ойландым. Әбеліне бере бастадым. Раскілікелді бізде бастадым. Қазір подъездердің доска бейбінесіне қоятын жерге. Содан ең бірінші звонок түсті. Марта деген ерекше есімді құрылысшы ханым осы. Мектеп бітірген соң журналистика факультетіне оқуға түскен. Бірақ өмірдің сан тарау жолы оны құрылыс әлемінің еріміне салды да жіберді. Танымал тілші болсам деген арманы құрметті құрылысшы болсамға ауысты. Қиындықтарға төзе жүріп, жеке тұрғын үйлер мен түрлі кеңселерді жинастырумен айналысты. Ең бірінші звоногым мен Ленина Жолдасбековада 25 этажына бастыруда болды. Ол кезде 25-ші этажының пұсы ремонтына уборка біз аяқ күтісті. Бардым, бірақ өзім уборка істеп көрген жоқпын. Қалай үйде істейміз, конечно, әйел адамдары уборка жасай алады деп ойлаймын, бірақ сондай біреудің үйінің жауапкершілік мойнына артқан емес едім. Ең бірінші бардық, заказды алдым, келістім. Бірақ енді неден бастап, қалай аларымды білген жоқпын, қалай бастарымды білген жоқпын. Қазір сол уборканы, сол қыздар жібесін, мен бірақ күнде істеп тастайтын нәрсен. Ең бірінші басталған жұмысым осы уборка болды. Ол кезде қарамағымда ең бірінші екі ақ қыз істеді. Одан кейін оны 5-6 қыз болдым. Ең көп қыз 18 қыз болды қарамағымда. Осылай клининг компанияның қызметін меңгеріп алған Марта құрылыс саласына қызыға бастады. Себебі құрылыс Қазақстандағы ең қарқынды дамып жатқан сала. Табысы да мол, тепсе темір үзетін жігіттердің маңында құрылыс салып жүрген қызға барлығы басында таңырқай қараған. Строительдер іздей бастадым, жұмысшылар. Осы стройка жағдайында жұмыс істейтін, стройка саласында жұмыс істейтін жұмысшыларды іздей бастадым. Олармен сөйлесе бастадым. Сосын мен айттым, келісімшартқа келейік, қол қояйық, келісімшартпен істейік, болмаса бұл ауызға келісім көрек, мен сіздердің жұмыстарыңызды көрейін бірінші, қалай істеп жатқанын. Егер жұмыстарыңыз нормально жүріп, жақсы істеп жатқан болсаңыздар, давайте мен сіздерге заказ тауып берейін, сіздер маған жұмыс істейсіздер деп ең бірінші процентке жұмыс істеткенмін. Егер сіз құрылысты жақсы меңгерген болсаңыз және табысыңызды еселей түсудің жолдарын іздеген болсаңыз, бұл сіздің бағытыңыз. Құрылысқа икемі бар жандарды үйретіп, тәлім беріп, қасыңызға ертіңіз. Заңдық тұрғыда өзіңіз келісімге келе алатындай білім алыңыз және тапсырыс берушімен тікелей өзіңіз сөйлесуді үйреніңіз. Бұл ең негізгі шарт. Осыларды меңгергеннен кейін барып, агенттік немесе компания құру қиындық туғызбайды. Өзім ойым кетті осы строительмен неге мен ашпашқа, тағы да компанияға қосымша, ол үшін не істеу керек, ол үшін мен бәрін білуім керек өзім. Сөйтіп мен жаңа жұмысшылармен бірге жүрдім, ең бірінші мына терезенің откостарынан үйрендім. Жұмысты қалай істеу керек екен, маған көрсет, мен де істей аламын, маған көрсет деп, енді ол кісілер ештеңе дей алмады, үйретуге тырысты. Сөйтіп тәжірибені жинап-жинап, уже барлығын жақсы біліп алғаннан кейін, уже агентствоға бастым. Алғашқы кезеңде арнайы кеңсе жалға алмай-ақ тапсырыстарды үйдегі телефон арқылы қабылдауға болады.
Сонымен қатар өзіңіздің құрылыс материалдарын сақтайтын жеке қоймаңыздың болуы да міндетті емес. Белгіленген тапсырыс бойынша құрылыс материалдарын керек кезде алып отыруға болады. Косметический ремонттың ішіне сол үйдің жаңарту, обои, лепкасы, закаткасы, кафель, сол үйдің ішінде жұмыс, ламинат ауыстыр, солар кіреді. Сондай жұмыстарды ала бастадым. Сосын уже бірте көре бастадым, зіне бастадым, уже строительный компаниялармен бар жолға бастадым. Үйреткені де болды ол жерде, расы керек, үйретпегені де болды, сөйлескісі келмейтін де болды даже, айтқысы келмейді. Интернеттен қарай бастадым, көрінесі қалай жұмыс істейді, қалай не істеу керек, не істеу керек деп. Сөйтіп уже көре бастап, сосын маған партнер керек екен білдім. Ал дизайнерден жағынан, мысалы, егер біздің неміздің компаниямыз ұнап жатса, біз кімен істейміз. Егер клиенттердің өзінікі ұнап жатса, солардың дизайнымен істейміз. Ол кісілерге все таки қараймыз, материалға да қараймыз, жағдайына да қараймыз. Сондай ақ бұл кәсіптің дұрыс дөңгелеу үшін адам тану дейтін түйсік алдамауы керек екен. Тапсырыс берушімен өзіңді қалай ұстадың, қалай сөйлестің, осының бәрі болашақ табысыңызға әсер береді дейді ол. Мен енді мақтанғаным да емес, мен турасын айтайын, мен айтам, сөйлесіп отырып уже психологический адам танимын. Мынадан заказ ала аламын, мынадан ала алмаймын, мынау береді, мынау бермейді, мынау қандай, уже примерно білемін. Бірақ өлшеп кетіп қалам, жақсы көреміз деген адамның екінің ішіне звонок түседі ғой. Енді жөндеу құрылыс жұмыстарын жүргізудің ретін жылдам айта кетейік. Алдымен электрик электр сымдарын өткізеді, сантехник жылу жүйесімен айналысады. Содан кейін сылақшылар жұмыс жасай бастайды. Одан кейін еден жөнделеді, терезе блоктар орнатылады. Жылу радиаторлары орналастырылып, су құбыры мен кәріз монтажы жасалады. Сосын түрлі плиткалар төселген соң паркет төсеуші жұмысқа кіріседі. Қабырға мен төбені бояу, тұсқаға жапсыру, сантехникалық құрал жабдықтарды іске қосу, есіктер орнату жұмыстары жүргізіледі. Соңғы жұмыс ғимаратты тазалау, құрылыс материалдарының қоқысын шығару болып табылады. Осы ұзын сонар тізімді рет-ретімен, нақты жоспармен нәзік жандылар да атқара бастағанынан қарған шығарсыз. Еңбектену керек, іздену керек. Ол білімді де ерте кеші жоқ, іздей беру керек. Вообще тоқтап қалмау керек бір орында. Сосын адам өзіне сенімді болу керек. Әйел қырық жанды дейді ғой. Өтірік айтылмаған нәрсе, рас айтылған нәрсе. Әйел барлығына үлгеру керек. Ол еркек әйел деп бөлінудің қажеті жоқ. Әйел үй тіршілігіне де, бала тәрбиесіне де, кәсібіне де, біліміне де, отбасына да барлық жағынан үлгеру керек әйел. Қалалар дамып келе жатыр. Бұл құрылыс ешқашан өшпейтін, өлмейтін маман, өлмейтін кәсіп. Мен енді затыма әйел болғанмен осы саланы алып кеттім. Онда да өзімнің сол мінезімнің, күш-жігерімнің, қайраттылығымның арқасында, намысымның арқасында айтып кеттім деп ойлаймын. Болашақта айтарым, осы қазір мен орташа деңгейде санаймын өзімді. Болашақта мен осы жоғарғы деңгейге жететініме сенімдімін. Өйткені бірінші Аллахтың арқасында, Аллах қазір нәсіп беремесе Аллахтың қолында. Екінші өзіме сенемін. Қазір Мартаның қарамағында 25 адам жұмыс істейді. 25 адамға жұмыс тауып беріп, солардың қуанышын көру бақыт дейді ол. Құрылыс күш-қуатпен және ұйымдастырушылықпен байланысқан кәсіп. Сондықтан табыс пен шығыстың нақты есебін көрсетпедік бүгін. Әйтеуір бір нәрсе айдан анық. Құрылыстағы бәсекелестік ешқашан құрдымға кетпейді. Жыл сайын тамыздың 2-ші жексенбісінде Қазақстанның құрылысшылары өздерінің кәсіби мейрамын атап өтеді. Яғни құрылысшылар күнін. Сол азаматтардың шеберлігі мен іскерлігінің арқасында сіз бен біздің қоғамға қажеттінің барлығы бар. Мектептер мен ауруханалар, театрлар мен стадиондар. Ал үлкен құрылыс қашанда Қазақстан экономикасының локомотиві болған. Бұл аптаға айтарымыз осы болатын, жұмада жүздескенше ағайын.